Лезде күшалған жалыннан ғимараттың бір жағы опырлып түсті. Бұл кезде төтеншеліктерге өртті сөндірмек түгілі аман қалудың өзі қиын болған. Қатты шарпыған қызыл жалының салдарынан бір өрт сөндіруші жарақат алып ауыр халде ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлер оған шұғыл түрде ота жасап, өмірін аман алып қалды. Қазір ол жан сақтау бөлімінде ауыр халде жатыр. Алған жарақатының ауыр болуына байланысты жан сақтау бөліміне жатқызылды. Науқаста екі жақтама жамбас сүйектері сынған, көкірегінен жабық кеуде жарақатын алған және сол қолынан жаңағы 2-7% дейінгі тері күйіктері жарақатын алған. Өрт таңғы сағат 6-лар шамасында тұтанған, қатты жалынан ескі ғимараттың сау тамтығы қалмаған. Тілсіз жауды ауыздықтауға 17 техника мен жеке құрамнан 113 адам жұмылдырылған. Төтеншеліктер лаулаған жалынмен 3 сағатқа жуық арпалысыпты. Жұмыстарды жүргізу кезінде ғимараттың бір бөлігі опырылып құлаған тұғын. Оның көлемі 169 шаршы метрді құраған. Осы ғимаратта орын алған өрттің оқшаулауына сағат 07:37-де берілген, толығыменен осы оқиға орында өрт сағат 09:41-де сөндірілген тұғын. Осылайша бірер сағаттың ішіне ғимараттың күл талқаны шықты. Алапат өрт жалпы көлемі 517 шаршы метр аумақты қамтыған. Қазір мұнда өрттен кейінгі қирандылар сыртқа шығарылып, зақымдалған электр энергиясы қалпына келтіріліп жатыр. Ал жалының шығу себебі анықталуда. Лаура Нақпызы, Бауыржан Жүсіпов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.